Иранның ядролық бағдарламасы бойынша келіссөздердің кезекті раундын Қазақстан тарапы өзінде қабылдауға ниет білдірген үшін Еуроодақтың сыртқы саясат және қауіпсіздік жөніндегі жоғарғы өкілі Кэтрин Эштон алғыс білдірді. Эштон ханымның айтуынша, бұл келіссөздер әлем назарын тігіп отырған Иран мәселесінің шешілуіне оң ықпал етеді. Ал ақш мемлекеттік департаментінің ресми өкілі Виктория Нуланд келіссөздердің маңыздылығына тоқтала келе, Қазақстанның 90-шы жылдардың басында ядролық қарудан бас тартып өзге елдерге үлгі бола білгенін жоғары бағалады. Бұл туралы Интерфакс агенттігі ақпарат таратты. Естеріңізге сала кетейін, 4 ақпан күні президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің ресми өкілі Алтай Әбибуллаев барлық мүдделі тараптар түпкілікті және ресми келісімге келген жағдайда Қазақстан келіссөздердің мейлінше жемісті өтуіне барлық жағдай жасайтынын жеткізген еді.